мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев ақмола және солтүстік қазақстан облыстарының әкімдерімен телефон арқылы сөйлесті әкімдер президентке өңірлердегі қазіргі ахуал туралы баяндады ақмола облысының әкімі ермек маржықбаев өңірдің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін айтып су тасқынының алдын алу шаралары мен вакцина салу барысы аршалы және целиноград аудандарын көгілдір отынмен қамту мәселелерін сондай ақ қосшы ауылының әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымдық жағдайын жақсартуға қатысты президент тапсырмасының орындалу барысы жайында ақпарат берді ал солтүстік қазақстан облысының әкімі құмар ақсақалов аймақтағы санитарлық эпидемиологиялық жағдай мен су тасқынын болдырмауға қатысты қабылданып жатқан шараларды және көктемгі егін егу жұмыстарына дайындық барысын сондай ақ жұмыс күші көп өңірлерден солтүстік қазақстан облысына қоныс аударып жатқан азаматтарды еңбек бағдарламасы бойынша ...ша баспанамен қамту мәселесі жайында айтты әңгімелесу барысында қасым жомарт тоқаев екі облыстың әкіміне санитарлық эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға көктемгі егіс науқанын жоғары деңгейде атқаруға және тағы басқа да мәселелерге қатысты бірқатар тапсырма берді